кенесіп жүріп, керегесіп құрамыз. Шаттанып жүріп, шаңырағын көтереміз. Түндігі жабылып, ошағы өшіп қалмаз. Шаңырақ шаттығын сақтаудың сыры. Отау оғын ыдыратпаудың маңызы. Көбіне тұрмысқа шыққан қыз баланың үйде отырып, күйеуінің отбасының жағдайын жасап отырған біз заңдылық деп қабылдаймыз. Бірақ бүгінде қыз келіншектер үйде отырғысы келмейді, жұмыс жасағысы келеді. Оны ер азаматы да қолдайды, жұмыс дегенін қалайды. Оған себеп көп. Мысалы, қымбатшылық, тәуелді болмау, өз-өзіне қарау, күйеуіне көмектесу деген сияқты себептер көп ақ. Армысыздар, эфирде шаңырақ хабары, тікелей эфирде жүреді. Бүгінгі қонақтарымызбен таныстырып кетейін. Бикен Қалдаманова, ардагер ұстаз. Қош келдіңіз біздің студиямызға. Салтанат Жұмабаева, психолог. Айнур Еженбек, Талдықорған қаласының тұрғыны. Және Нұрлан Үмбетжанов, Талдықорған қаласының тұрғыны. Біздің студиямызға келгендеріңізге қуаныштымын. Бүгінгі қозғайтын тақырыбымыз жаңа жоғарыда айтып кеткен. Әйел адамның үйде отырғаны, бала тәрбиелеп отырғаны дұрыс па? Әлде жұмыс істегені керек пе деген. Хабарымыз тікелей эфирде, сондықтан сұрақтарыңыз болса, ой бөліскілеріңіз келсе, біздің тікелей эфирге хабарласып, сол ойларыңызды білдірсеңіздер болады. Ол үшін бізде арнайы телефон жұмыс жасайды, ол экранда көрсетілген. Хабарласыңыздар. Енді хабарымызды ер азаматтан бастайық. Е, мысалы, Нұрлан, отбасыңыз бар? Е, бар. Қанша жыл тұрасыз? Мен 2 жыл болды. Отбасы құрғаныма. Әйеліңіз жұмыс істейді? Әйелім жұмыс жасайды. Қазір декреттік демалыста, бірақ жұмыс жасайды. Енді қазір декретте үйде отыр, е? Үйде отыр. Баламен? Баламен. Ал енді сол жұмыста істеген кезі жақсы ма? Жоқ. Үйде отырған кезі жақсы ма? Енді бұл жағдайды, екі жағдайда қарастыруға болады. Біріншіден, ол әйел деген, ол тұлға ғой, жеке тұлға болғаннан кейін. Ол қанша мажыл оқиды, колледж оқиды, университет оқиды, диплом алады, тұрмысқа шыққаннан кейін үйде отырып қалса, ол дамымай қалады. Әйел адам әрдайым үнемі дамуда болу керек деп ойлаймын. Енді бұл менің жеке өзімнің ойым. Ал егер дамымай төрт қабырғада қамалып отырса, былай айтады ғой, қазақта мақал бар ғой, ауылынан шықпаған адамның ақылы ауласынан аспайды дейді ғой. Сондықтан әйел жаңа сыртқа шығып өзін дамытқан сайын, ол бала тәрбиесіне де жақсы әсерін береді деп ойлаймын. Енді екіншіден бұл әлеуметтік жағдайға да байланысты қазіргі кездегі. Сондықтан бұл ер азаматына үлкен көмек деп ойлаймын бір жағынан. Енді қазір заман талабына сай жүріп тұрғаннан кейін балаларымызды мынау жаңағы үйірмелерге бергіміз келеді дегенсіз, оның барлығы ақша болғаннан кейін бір ер азаматтың табысы жетпейді ол нәрсеге. Сондықтан жұмыс жасағаны меніңше дұрыс. Менің ойым осындай. Ал енді үйге барғанда мысалы әйеліңіз осы декреттен кейін жұмысқа шыққысы келмесе, не істейсіз? Енді ол өзінің таңдауы. Сен мені алдың. Енді асыра дейді, ой, ер азаматтар сөйтеді. Мысалы, әйел адам айтады, мен сондай отбасыларым білем, мен жұмыс істемеймін дейді. Өйткені мен неге алды, асырай алмайтын болса дейді. Солай десе қайтесіз? Е, енді дұрыс айтасыз. Біз өзіміз енді әйелді алғаннан кейін, аманаттап алғаннан кейін асырау үшін аламыз отбасымызды. Бірақ өзі жұмыс жасаймын деп соны қалайтын болса, оған қарсылық жоқ. Ал егер үйде отырамын дейтін болса, оған да қарсылық жоқ. Енді әрине асып-тасып бара жатсаң, әйел адам үйде отырып бала тәрбиесімен айналысып, жаңағы қазір көп қой, түрлі курстар оқып өзін дамытуға да болады. Егер жағдайың соған жетіп тұрса, әйел адам үйде отырып бала тәрбиесіне араласқан ол да дұрыс шығар. Бірақ та енді бала тәрбиесін әйел адам мойнына асып қоюға да болмайды. Екі жақты бірдей тәрбие беру керек деп ойлаймын. Сондықтан ер азаматтар көбінесе жұмыс деп сыртта жүргеннен кейін тәрбиенің бәрі әйел адам қалғаннан кейін менің өзім жеке ойым ғой, енді ер азаматтардың мынау отбасындағы бір орны қалып бара жатқан сияқты деп өзім солай түсінемін да. Сондықтан бала тәрбиесіне екі жақтап кіріскен меніңше дұрыс. Бізде бұрын былай болатын, иә, әйел адам білім алсын, білім алғаннан кейін ол білімін жаңағы бала тәрбиелеуге жұмсасын дейтінбіз, иә.
бізде кейінде бұл ой басқаша қалыптасып қалды. Әйел адам білімді жұмыс істеу үшін алсын деп ойлаймыз. Бекен апай, сіздің ойыңыз қалай? Менің ойымды жаңа бауырым айтқандай, ол әрбір тұлға жаңа өзі қалаған мамандық бойынша жұмыс жасаған дұрыс. Енді қазіргі жағдайда біз жастарға өте ризамыз. Өйткені халықтың санын көбейтіп, көп отбасылы болып жатыр. Енді оларға тәрбиені 5-6 баласы болып отырса, ол жұмыс істеуі оған өте қиын. Сондықтан да ол үйде отырып та жұмыс жасауына болатын қазіргі заманда. Енді мына ұрпақ өзгерді, заман өзгерді ғой, қазір жастарға өте көп жаңа мүмкіндік бар. Мысалы, біздің кезіміздегідей емес, кір жумайды, ыдыс-аяқтың бәрін түгел орнында батыр ғой енді. Жағдай бар. Жағдай бар. Сондықтан да үйде отырып жұмыс жасаған да бір жағынан балаларына тәрбие береді, бір жағынан жағы жұмыс жасап үйдің өзінің отбасына көмек тесігіне жағдайлар бар. Жалпы жұмыс жасаған дұрыс. Жұмыс жасаған дұрыс. Енді ол балалар ержетіп кішкене өзін өзі келгеннен кейін жаңа жұмыс жасау керек шығар. Олсы болмайды ғой енді. Алған дипломын енді үйдегі балаларға да сол тәрбиені беру керек. Алған білім балалардың өзіне де үйде тұрып. Ол бәрі отбасынан басталады, үйдегі тәрбиенің барлығы. Ата-анасы, мысалы, баланың көзінше ата-ана ұрыспау керек, басқадай жаға кекілжінге бармау керек, өйткені бала кейін ол әкесінде, шешесінде сыйламайтындай жағдайға келеді. Сондықтан да меніңше барлығын енді әйел адамның қырық жаны бар деп айтады ғой бұрыннан. Ол бәріне де үлгеру керек. Барлық жағдайға қара енді. Егер де жаңағына кім айтпақшы, ата-енесі үйде балаға қарап отырса, жұмыс істеуге оның мүмкіндігі бар. Ал енді көп от жағы, көп балалы болған уақытта енді кішкене оған кетіп қалып жұмыс жасау дегенде қиынға түседі енді. Шынында да өйткені балаларға да тәрбие керек. Сондықтан менің ойымша үйдің отбасындағы жағдайға көбірек көңіл аударып қарау керек сияқты енді. Егер мысалы ата-енесі жастау болса, мысалы енесі жастау болса, келін жұмысқа кетіп, жұмысын жасап келгенде кешкі ас дайын тұрса, ол құба-құп қой енді, жақсы. Ал егер әйел адам жаңа сіз айтқандай қырық жаны бар екен деп, бәрін бұл таңертең тұрады, бала-шағасын дырылдатып, қанша әйелді көріп жүрміз, жетектеп алып, балабақшаға апарып, ана өзінің баласы емес, біреудің баласы сияқты есікті ашады, кіргізіп жібереді де, ары қарай жүгіреді жұмысқа қарай. Одан жұмысқа барады, жұмысын істеп келіп, кешкі жақын келеді, тамақтар ана жерде, күйеуі жұмыстан келе жатыр. Мына жақта балалар аңырап отыр, балабақшадан кейін қарындары ашып келеді, ойнап келген балалар. Мына жерде атасы мен енесі отыр тамақты күтіп қашан береді деп, одан кейін ол әйелдің көңіл күйінде болмайды, ертеңгі күні ажырасудың көбі содан шығып жатады. Мысалы жұмыс істейсіз сіз, иә? Иә, мен ата-енемен тұрамын, 11 айлық егіз балаларым бар, бірақ та соған қарамастан мен үйде отыра алмай, жаңағы ата-енемнің болғанының арқасында жаңағы жұмысқа шығып, бірақ жаңағы тепе-теңдікті сақтап, ақ таңертеңнен кешке шейін жұмысқа шықпай, колледжға сағаттар алдым. Лекция оқимын, бір жарым сағат оқимын да қайтып келемін үйге. Әйтеуір азына аулақ болсын ақша. Жарайды, ақшадан бұрын өзімнің ішкі жан дүниеме, өзімнің гармонияма керек деп ойлаймын. А жолдасым мен вообще үйде отырсаң отыра бер деп айтады негізі. Бірақ та мен өзім отыра алмайтын адаммын негізі. Енді қазіргі заманда сол сабақты онлайн сабақ ретінде берсе де болады ғой. Иә, болады. Иә? Бірақ қазіргі қыз келіншектердің өздері отырғысы келмейді дейді. Өздері сияқты ма? Иә. Өйткені дейді, неге отырмайсыңдар деп сұрасақ, жастардан айтады, ой, үйде отырғымыз келмейді, сол енемнің, атамның сөзін естіп, сол таң атқаннан кешке дейін қазан ошақтың басында жүрем бе дейді. Иә, барында. Ал енді бұрындары, мысалы, Бекен апай, сіздер бұрындары баланы бір жастан жеткізбей жұмысқа шығып жаттыңыздар, иә? Қаншама аналар шығып жатыр, сонда қалай үлгерді? Онда үйде үлкен кісілер болады кей жағдайда. Көршіге тастап кетсең де әйтеуір жұмыстан қалмауға тырысасың. Мысалы өзіміз енді мал ұстадық, сол таң сағат 6-да тұрып, 4-5 сиырды сауып, соның сүтін тартып, бірінші сабаққа үлгеріп баратынбыз. Соны қазір ойласам, соның бәрі жастықтың несі екен енді. Бірақ шаршағандарыңыз білінбеді. Шаршағанымыз білінбеді ол кезде. Енді қазір ондай
бізге қарағанда қазіргі жастардың мүмкіндігі өте көп қой, жақсы. Оның барлығы сол жастық пенен білінбейді екен, бірақ қайткен күнде де әйтеуір ана ол жұмыс жасаған дұрыс деп есептеймін. Өйткені өзің сергек жүресің, көпшілікпен араласасың, өзің дамисың деген сияқты. Сондай жағдайлар өте. Иә, ол жағынан әйел адамға бұл жайлы. Жұмысын істейді, дамиды, ойланады, барлық жағынан ақшасы бар, күйеуіне тәуелді емес, қымбатшылыққа қиналмайды, мысалы, иә, жасайым дейді, жасайды. Бірақ та балалардың, мысалы, жасөспірім болған балалардың көбінен сұрасаң, сол жаңа өзін-өзі дамытуға, жұмысқа беріліп кеткен аналар балаларына не керек екен, не ойлап жүргенін білмейді. Қаншама күйзеліске түскен балалармен сөйлессек, осындай сіздің балаңыз осындай деп аналарына айтсаң, сенбейді, көнбейді. Олар айтады, жоқ, мен балам ондай емес дейді. Ал баласымен сөйлессек, сонда баласының жағдайын анасы білмейді. Е, өйткені оның уақыты жоқ. Жұмыс, үйдің жайы, тамақ кір жуымен оның қолы тимейді де балаға қарамайды. Яғни біз әйел адамдар дамысын, жұмыс істесін дегенімізбен сол әйел адам сол жұмыс істеген арқасында біз балалардың жұмыс істегеннің кесірінен деп айтайық, балалардың тәрбиесі ақсап жатқан сияқты. Мысалы, айтыңызшы, психолог ретінде баланың жанында анасының болмауы қаншалықты сол балаға әсер етеді? Аха, психологиялық жай күніне тоқталатын болсақ, ата-ананың баланың рөлінде алатын жаңағы бірінші орында алады ғой рөлі. Дегенмен де жаңа мен сіздің ең бірінші айтқан сөздеріңізге жауап беріп өтетін болсам, әйел адам баланы да бүйтіп жетектеп садиққа апарады, былай барын істеп әйел адам бәрін өзінің басына көтеріп алады дедіңіз ғой. Қазіргі таңда біздің қоғамның талаптарына сәйкес қарайтын болсақ, әйел адам өзін маманың рөліне қойып алғанда, барлығына мен үлгеремін, күйеуіне де мен жасай саламын, мен мынаны істеп үлгеремін дегеннің арқасында өзіне көп ауыртпашылықты алып алды. Сол ауыртпашылық көп болып кеткеннен кейін әйел адам баласына көңіл бөлуге уақыты болмай жатады. Түсінде келеді жұмыстан кейін, мұрттан ұшып, арғарда уже даже ұйықтауға да кейде уақыт таба алмай кететін жайттар болып жатады. Енді осы кезекте жаңағы баланың тәрбиесіне қалай біз дұрыс көңіл бөлу керекпіз деген дүниеге тоқталатын болсақ, жаңа сіз айта кеттіңіз ғой, бір сөзіңізде әр дүниені тепе-тең ұстау керек деп. Енді әрине бес саусақ бірдей емес, бірақ та тырысып әйел адам жұмыс істеуге уақыт тауып жүрсе, сол уақытты баласына да арнауға тырысуы керек. Егер баласына титте де бір уақытын бөлмейтін болса, онда ертең суицидқа жақын, буллингке жақын, ертең лудоманияға жақын балаларды сол ана тәрбиелеп шығаратын болады өзі. Қазір соны тәрбиелеп шығарып жатыр. Қазір әрбір аттаған қадамымыз, әрбір жерге барсақ, сол жаңағы өзің айтқан ұлдамандар, жаңағы суицидке жақын балалардың саны көбейіп бар жатыр. Мамандар жұмыс деп қайта оны тілін тауып, оның ойын біліп, алдын алып жатыр дегенмен сондай дүниелер көп болып кетеді. Ал енді бүгінде әйелдер неге тәуелсіз болуға құштар? Енді осыдан 10 жыл бұрынға қарата көз жүгіртетін болсақ, бұндай тақырыптар мейлінше аз болған тұғын. Әйел адам өзінің жаңағы қалай айтсам екен, өзін биік қойып көрмеген. Ал енді қазіргі таңда неге әйел адам өзінің мен биікпін деген сияқты ұғымдары, оның дұрыс айтып отыр, әлеуметтік желіге тоқтала кететін болсақ, бұл әлеуметтік желі мына көгілдір экран ғой, көзімізді улайды. Біз шынайы өмірдегі болып жатқан дүниені көрмейміз ол жақтан. Бізге көзімізге бір сондай әдемі көрінетін көріністерді көріп аламыз дағыны, неге ол жақта былай, неге менде олай емес деген сияқты дүниені өзіне кіргізіп алады. Өзінің ойына уланып, одан кейін неге мен тәуелсіз адам болмаймын, мен неге біреуге тәуелді болып отырмын деген тұжырымға келеді. Сол әлеуметтік желідегі нәрсені көретін дүниелерін жіктеп, мейлінше өзіне пайдалы дүниені көруге тырысу керек. Бірақ қазір мысалы неше түрлі коучтар, неше түрлі оқымаған бір жетілік сертификатты алып алған мамандар көбейіп кетті ғой. Бір екі дүниені айтады да әйел адамның ағзасын, бүкіл сана сезімін, барлығын улайды. Ал ана уланған әйел оны отбасынан келіп алады, күйеуімен келіп арас шығарады, ұрыс шығарады. Оны көрген бала не істейді? Менің әке шешем ылғи жанжалдасады дейді да барып жаңағы лудомандардың клубына барып компьютерный клубта ойын ойнайды, ертең ата анасынан ақша сұрайды, өтірік алдайды, сөйтіп ата анасына балам тыныш жүрсінші дейді де ақшасын беріп, ертең қалай сондай ойын құмарлық балаларды тәрбиелеп шыққанын білмей қалып жатады. Сонда бұның тепе-теңдігін қалай ұстай аламыз біз?
мысалы қараңыздар, әйел адам жұмыс істесін дедік, әйел адам жаңағы балалардың тәрбиесіне қарасын, әйел адам ер азаматының көңілін тапсын дейміз, е? Сол әйел адам жетпейді ғой соның бәріне. Шамасы жетпейді оның. Ол әйел адам робот емес қой, бір бағдарламамен нақты-нақты жұмыс істейтін. Оның шамасы жетпейді. Сонда не істеуіміз керек біз? Мысалы, енді бұл жерде жаңа айта кеттім ғой, ер адам мен әйел адам тұрмыс құрғаннан кейін барлық нәрсені бірігіп жасау керек. Мысалы, қазақта айтады, мынау бас екеу болмай, мал төртеу болмайды дегенді, жай ғана тұрмыс құрып, әйел үйде отырғызып қойып, бала тәрбиесімен айналысын деген нәрсе емес қой ол. Ол дегеніміз қандай жағдай болсын, бірге жасап, бірге дамып, бірге көру керек деген мағынаны білдіреді ғой негізінде. Сол егер екеуі бірдей атсалысса, онда әйел адамға көп жүк түспейді деп ойлаймын. Менің ойымша. Енді қазір барлығы мынау әлеуметтік желілермен еліктеушілік қой. Әйел адамдар мен деген жұмысқа шықпасам болмайды, мен жұмысқа шығам деген әйелдер де болады мысалы. Мен енді көзіммен көргенімді айтайын, бұл басқа адамдарға тиіп кетпесін, бірақ күйеу мысалы жұмысқа шықпайсың, мен сені асырай аламын, толыққанды жетеді менің табысым дейді, бірақ жоқ, мен жұмысқа шығым керек деп жұмысқа шығып алады, ертең оның арты қызғанышқа ұласуы мүмкін деген сияқты. Сондай жағдайлар да болып жатыр. Көзбен көріп жатыр. Ол жиі кездесіп жатқан жағдай. Енді бәрібір де қай жағынан келсек те, Алла ер адамды бір сәт үстем етіп жаратқан. Отбасы құрғаннан кейін мен сені нақты асырай аламын, табысым жеткілікті, үйде отырып бала тәрбиесімен айналыс. Қаласаң өзіңді жаңа онлайн курстармен дамыт дейтін болса, әйел адам істей алмаймын деген нәрсе жоқ. Кез келген нәрсені оқып алса үйреніп істей береді үйде отырып ташы. Сол жаңағы мойын сұңғысы келмегендіктен деп ойлаймын енді ол жаңағы отбасылық жаңағы кикілжіңдер. Мен мынандай отбасын білемін, осы әлеуметтік желіде балалы аналарды тәрбиелейді, оқымаған, мектепті ғана бітірген, алты баланы дүниеге әкелген, сол алты баламен күнделікті жұмыс істегенін сол өзінің YouTube арнасында көрсетеді, иә? Күнделікті әр баламен қалай жұмыс істейтінін көрсетеді. Соған қараймында қызғам, сол әйел адам жұмыс істемейді, сол алты баланы қалай тәрбиелеу керек екенімен жаңағы аналарды оқытып, үйретіп жүр. Иә, солған қарайды, қай уақытта сабақ оқиды, қай уақытта қай баласына ән айтып береді, қай баласына жаңағы тамағын қай уақытта береді, соның барлығын қарап сөйтіп қойған. Бірақ енді ондай аналар аз. Ал енді біз демографияны көбейтеміз деп жатқанда, біз демографияны қалай көбейтеміз? Баланы дүниеге әкелеміз, оны қарағымыз келмейді, өйткені әйел адамдар тәуелсіз болуға осы ұмтылып ақ жатыр, ер адамдармен қатар жүреміз дейді, бірге жұмыс істейміз дейді мысалы. Енді бір әйел адамдардан сұрасам, неге бұл сондай жағдай десем, ол айтады, үйде отырған әйел қарайып қалады дейді. Содан кейін күйеуім жұмыста жүреді, жұмыста жүрген әйелдерді көреді, содан кейін ойы бұзылады, мен үйде сол қарапайым қалпында жүргеннен кейін мені менсінбей қалуы мүмкін, басқа келіншекке қарап кетуі де мүмкін дейді. Ондай бар ма мысалы? Бұрынғы кезде де болған шығар ондай? Иә, енді қазіргі кезде мынау интернет желісінде коучтар деген қаптап кетті ғой жаңағы. Өздері тұрмыста болмаса да, бірақ тұрмыстық мәселені қозғайтын әйелдер қаптап кетті мысалы. Оны айту керек. Мысалы семьясы отбасымен айырылысып кеткен әйел адамдардың өзі коуч болып кетіп жатыр қазір. Олар меніңше дұрыс нәрсе айтпайды. Менің ой өз ойым, жеке ойым. Әйел адам былай болу керек, былай болу керек деп жаңағы жоғарылап кетеді. Олар өздерінің басындағы өткен проблемаларын айтып, менің қайталағанымды қайталамаңдар. Менің басымда мынандай өтті, сол кезде мен қателік жасағам, сендер оны олай жасап жүрмеңдер дейтін шығар мүмкін. Егер олай айтылса, әрине дұрыс қой, мен жасағанымды қайталамаңды. Жоқ, керісінше айтады да ол жерде. Мен көп көрдім, мынау Инстаграмда да, прямой эфирде, ТикТокта да отырады. Әйел деген былай болу керек, мен деген ата енеме бағынып, күйеуіме бағынғанның себебінен осындай жағдай болды міне деген сияқты неше түрлі нәрселер айтып жатыр. Сондықтан меніңше ол ондай сабақтарды көрмеген дұрыс деп ойлаймын енді. Иә, біз мына жерде тек әйелге ғана іліп қойдық, иә? Мысалы ер азамат тарапынан ертеңгі күні әйелің жұмыс істейді мысалы,
оның қолы тимейді тамақ жасап қоюға, баланы қарау керек, түнде бала жылайды дегенде, мысалы, түрлі-түрлі жағдай болады. Не істейсіз соңғы кезде? Енді... Біз білетін ер азаматтардың барлығы үйге келетті, демалып жатады. Бала жыласа, әкет шана баланы бақыртпа, ертең мендер жұмыс деп айғайлайды. Ана әйел өзі ұйықтамаған жаңағы аяғының ұшымен жүріп, ана баланы жылатпай басқа бөлмеге апарып, есікті жауып, сөйтіп қарап жүреді. Талайын оның көріп те жүрміз. Енді отбасылық жағдайда әйеліңе көмектесу ол сүннет амалы. Сондықтан ол ешқандай да бір әбестік емес деп ойлаймын жаңағы. Бір әйелің алдында бір дәрежең түсіп қалады деген нәрсе емес отбасында. Әйелің шаршап тұрған болса, егер ауырып тұрған болса, менің өзім жеке ойым, кіріп, тамақ, балаларын тамағын дайындап, әйелің шай тамағын дайындаған, ол ешқандай да жаман нәрсе емес деп ойлаймын. Солай ойлаймыз біз. Бірақ өмірге келгенде ол басқаша болып жатады. Айтып жатады, мені сен не қазан ошаққа тығып қойдың, апардың ба деген түрлі жағдайлар болады. Тағы түрлі отбасыда мынандай оқиғалар болады. Мысалы, сол әйел жұмысын істеп, ақшасын тауып жүре беру үшін ол ер азаматқа ыңғайлы ғой. Тамақ та дайын, ақша да бар, бала да қараулы. Ер азаматтар айтады, бала тума дейді әйелдеріне. Жетеді екі баламен тоқтаймыз дейді. Немесе бір бала жетеді дейді. Мен көп ер азаматтардың осы көп бала керек деген қалаған көрмеппін. Жоқ, керек жоқ. Жетеді екі бала, одан артық баланың қажеті жоқ дейді. Мысалы, сізге сөйтіп күйеуіңіз айтса не істейсіз? Әлде өзіңізге ризасыз ба, бір екі бала жетеді, жұмысымды істей берейін? Жоқ, күйеуім айтса, енді көнетін сияқтымын. Бірақ мен өзім енді алла берген үш баламыз бар қазір. Осымен тоқтаймын деп өзім ойлап жүрмін, бірақ білмеймін қалай болатынын. Ата-енем бар, енді бізге ары қарай жұмыс жасау керек, жаңа сіз айтып кеткен сияқты. Енді материалды күнде әңгіме болатын шығар, ата-енеңіз, күйеуіңіз бәрі отыра, бол, үш баламен тоқтаймыз, бол, үй алуымыз керек, жағдай жасау керек деген, сонда әңгіме жиі болатын шығар. Жоқ, вообще болмайды, бізде екі үйіміз бар, машинамыз бар, бәрі жақсы, шүкір. Бірақ та өзім осы егіздерден кейін, ол мен өзімнің состояниям, қатты шаршадым. Өте мен білмеймін, оны егіз өсірген адам оны түсінетін шығар. Енеміз екеуміз қазір екі баланы бөліп алдық екі жаққа. Соның арқасында кішкене қазір ұйқым қанып, сөйтіп жүрмін. Мүмкін кейін ойым өзгеріп, мүмкін енді білмеймін ғой қалай боларын. Бірақ үйтіп айтпапты, тоқтайық деп, ата-енем де, күйеуім де ондай сөз айтпапты. Өйткені мен ата-енелерден естимін ше, ана тағы да екі қабат, ана келін. Тағы төртінші баласын, бесінші баласын, о бала неменеге туа береді, одан да кішкене жағдайын жасамай ма, ақша таппай ма? Енді сол материалдық жағдайға тіреп қоятын болар, бірақ енді көп балалы болған жақсы ғой, мен өзім отбасыда жалғыз баламын, сондықтан менің балаларым көп болған қалаймын. Жаңағы көп балалы отбасыларға қызығам деген сияқты, енді ондай бір-екі баладан кейін тоқтайық деген ер адамдарды енді мен түсінбейді екенмін, шынымды айтсам. Яғни Нұрлан әйелінің құлағына құйып жүр, көп балалы ата-ана боламыз деп. Әрине. Әйелім де көп балалы болғанын қалайды, ол да бір үйдің жалғыз қызы, сондықтан. Жұмысты қайтеміз онда? Тәуелсіз болуды, жаңағы ақша табуды қайтеміз? Енді мен ол әйелімді бір жұмыс жасауға күштеп жұмысқа шығарған жоқпын, басында айтқандай. Ол өзі қалауымен шықты, диплом алдым, енді диплом қалып қоймасын, кішкене жұмыс жасайын, өзім тәжірибемді арттырайын дегеннен жұмысқа шықты. Ал егер енді алдағы уақытта тағы балалар толып жатса, ол әрине үйде отырып үлгереді. Ол ешқандай да бір кедергі емес отбасылық өмірге. Бала көбейген сайын өзінің несібесімен келеді, сондықтан ешқандай қиындық тудырмайды. Бекен апай, сізден сол ақыл сұрап келсе, мысалы жастар, жұмыс істеймін, әйелі күйеуім рұқсат бермейді, бірақ мен сол күйеуіммен тұрмай ақ өзім жұмысымды істеп жүре берсем қайтеді деп, мысалы. Бәрі нәрсенің барлығы үйдегі береке бірлікке байланысты ғой енді. Енді түсінетін еркектер менен енді қалай деп айтуға болады енді. Оған қарсы шығуға да болмайтын шығар. Қарсы шығып та енді әйтеуір ығытын тауып үйдегі береке бірлікті сақтау керек қой не істесе де. Енді мен өзім таныстарымда бар мысалы
бауырының бір қыздары 5-6 бала тапты, содан біз енді өзімізді ойбайлады қойын, ойбай, оны қайтып... Қалай асырайды? Неге оны қайтып асырайды, оны қыз ойбайды, сонда айтыпты жолдасы. Өзім ұлсат бердім, өзім асыраймын. Ту деп жағы ұлсатым берген енді, соған біз риза боламыз бір жағынан. Енді ол қазір қарап отырған жоқ, үйді жұмысын жасап отыр. Торт, морт бірдеңелерін пісіріп сатады, алатын адамдарменен. Әйтеуір қайтсе де балаларының бәрі тәрбиелі. Соны енді институт бітірсе де әлі бірде бір жыл жұмыс жасаған жоқ, 6 баламен отыр мысалға. Соған қарап біз қызғамыз, сондай не балаларының барлығы бірімен бірі сондай. Қандай жақсы. Әйтпесе ондай аналарды да көреміз. Ана қызым отыр, оны 5 жыл оқыттық, біз 6 жыл оқыттық, магистратура бітіріп еді, қалды ана дипломның бәрі дейді. Жоқ, өйтіп айтқан жоқ, енді солардың енді біз ана береке бірліктеріне риза боламыз. Сондай жақсы, балаларының барлығы сондай ұқыпты, бірін-бірі тыңдайды, біріне бірі көмектеседі. Соған қарап отырып, енді әйел адамның ол жердегі рөлі өте не, сол, жаңағы ер адам оған не беріп отыр ғой енді, барлығы жағдайын жасап, жұмыстан келе салып, керек продуктаның бәрін алып келеді, балаларына қарайды, аппаратын жеріне апарады. Енді қазір машинелер бар, қазір қыздардың бәрінің астында анда апарат, мында апарат, бір баланың басына үйіп төгіп бәленбай кружок апарады ғой енді. Соңыра таман ол өзіне керегін ғана алып та қалған қалады. Бірақ баланың енді жалпы кругозоры жақсы болғаны дұрыс. Мысалы кез келген ер бала домбыра тартуды білу керек, шахматты ойнауды білу керек, спорттың түр түріне қатысу керек. Соның барлығын енді жағдайын жасап отырған аналар көбінесе деп ойлаймын мен енді. Бұл жерде енді үй ішіндегі береке бірлікке байланысты. Ер адам түсіністікпен қарайтын болса, ол ер адамның өзіне де тәрбие керек. Оны да жаңағы тәрбиелейтін әйел адам деп ойлаймын мен. Әйел адам қанша ақылды болса, соншалықты жаңағы қалжыңда қостайып айтпайды ғой, тұңғышым деп отырады ғой көп әйелдер, мысалы күйеулерін. Оған да бір тәрбие керек. Оған да тәрбие керек, иә. Жас буын ретінде ойға түйер көп зат алдым сіздің әңгімеңізден. Солай болып жатады әйелге. Бірақ та қалай десек те біз қазақпыз ғой, бізде бірақ деген нәрсе қоймайды, бар әрқашан шығып тұрады. Мысалы әйел аналарды, мысалы көп балалы болсын, бір екі балалы болсын, жұмыс істемей қалған, үйге қалмалып қалған, дамымай қалған әйелдер жиі күйзеліске түсіп жатады. Күйзеліске түсу деген ол жаңағы күйеу жұмыстан келгенде бетіне шапшу кәдімгідей. Сен жұмыста жүрсің, сен көрген жоқсың менің не істеп жүрген. Мен ананы істедім, мынаны істедім деп күйзеліске түсіп жатады. Не істеу керек күйзелістен ке сондай түспес үшін? Енді осы кезекте әйел адам болмасын, мейлі ер адам болсын, ол кісілердің барлығының мінез құлықтары жаңағы темпераменттарына байланысты бөлінеді екен. Әйел адам өте эмоционалды тұлға болып саналады. Енді күйеу келген кезде, есіктен кірген кезде оның шапшып бірден бетінен алатын себебі күндіз кешке дейін үй тірлігінде жүрген әйел адам, ол күйеу келген кезде ішіндегі айта алмай мына жақта кеудесінде жатқан дүниені барынша ашумен шығарады екен. Ал оны күйеуі басында жаймен айтқан кезде тыңдай алмады ғой сол нәрсені. Ер адамы тыңдап бір қолғабыс бола алмады. Сол себептен де бүкіл жаңағы ашуын, ызасын барлығын сол моментте шығарады екен. Ал енді бұны жеткізбес үшін ер адамдары өздерінің жаңағы қасында тіреуі болған ер адамы барынша әйел адамына жаңағы бүкіл өзінің ойын бөліп тыңдап сол адамды қасына отырғызып қойып, бүгін не істедің, бүгін қандай тамақ істедің, я YouTube-тан көрдің ба деп сондай бір сұхбат болу керек екен ер мен әйелінің арасында. Егер де сол сұхбат орнайтын болса, онда үйде отырған әйел адамның да эмоциясы бір қалыпта болуына өте үлкен көмегін тигізеді. Енді өйтіп сұрамайтын ер азаматтар көп қой бізде. Ер азаматтар сөйлемейді. Өйтіп сұрамайтын ер азаматтар көп. Басында қатырмаш дейді де барып жатып қалады жұмыстан кеп шаршап келгеннен кейін. Себебі әйел адам басында ең бастапқы кезеңінде ол жіберіп алды ғой сол нәрсені. Басында келген кезде сөйлескен жоқ, әңгімеге тартқан жоқ, өзінің бірден жаңағы бұл мен тыңдамайды деп есіктің бәрін жаба салды дағыны, өзінің жаман эмоциясын көрсетіп күйеуіне атылды. Жоқ, әйел де кінәлі, ер де кінәлі. Таяқтың екі басы бар ғой. Басында әйел күйеуіне келіп күйеуі оны тыңдаған жоқ. Жаймен айтқан кезде, жай, міне жан, мен осылай жасадым, қарашынау қалай болыпты деген кезде, күйеу сол құшықлау отырып алды да оны тыңдаған жоқ. Одан кейін уже әйел адам өзін іштей жей бергеннен кейін, ызасының бәрі жиналғаннан кейін алдыдағыны күйеуіне атылды.
Ол кен тыңдамайды ғой адамды. Ол күндіз кешкен үйде отырған адам, кірін жуат, тамағын жасайды. Ата-енесі келсе, қонақтар келсе, бүкіл столды жайнатып қойып жасайды. Одан кейін ана артына қалған саяқтарының белі ауырып, байқыс тұрып, ана жақта жуат соның бәрін. Ата-енесі болса тіпті одан да қиын. Ол кісілердің уақытылы тамағын беру керек. Мына әке-шешесін менің мойныма іліп қойды деген талай келіндерден естідік. Енді мен жаңа бұған әңгімені алып келе жатқаным, әйел адам күйеуіне өзі бірінші барып айтып сөйлесу керек. Жаңа айттыңыз ғой, ата-енесі болса кішкене қиынырақ болады деп. Шынымен де егер тамағы уақытылы жасалмай қалатын болса, егер тамағының дәмін алмай қалатын болса, мамасы не істейді? Бірден баласын айтады, әйелің жоқта бірдеңе дұрыс жасамапты, не мынау деген сияқты келтіруі мүмкін. Одан кейін оны баласы дұрыс түсінбейді, барып әйелін может шапалақпен тартып жіберуі мүмкін, бүкіл өшін содан алуы мүмкін. Сен неге тамақ жасамайсың? Сен менің бауырларым келген кезде неге дастарханды жайнатпайсың деп, сондай бір түсініспейтін конфликттер болып жатады. Сол конфликт болмас үшін ер мен әйелі бірінші өздері жеке отырып, сол нәрсені шешуі керек, сөйлесуі керек, түсіндіруі керек. Әйел адам ақылды болу керек деп айтты. Әйел адам ақылды болып, өзінің ақылын көрсету керек. Сіз жаңа айттыңыз ғой, әйел адам, жаңағы ер адам бірінші тұңғыш баласы деген сияқты. Әйел адам баласын қалай тәрбиелеп атса, күйеуіне де сол тәрбиені кішкене ғана көрсетіп, өзінің ақылдылығын арттырып тұру керек. Бірақ басқа да осындай отбасылар бар. Жаңағыдай бір үйдің ата-енесі, жаңағыдай ұлына келінін жамандап дұрыс тамақ жасамады деп отырса, енді бір ата-енелер бар, сол үйдің отымен кіріп күлімен шығады. Тіпті сол кісілерді аяп кетесің, кейде қарасаң үлкен кісілер тамақты да сол жасайды, өйткені ол жұмыста келін қазір келсе ана келін қабағын түйіп келеді, келін қабағын түйгеннен кейін ол сөйлейді, ол сөйлегеннен кейін ұрыс керіс шығады, ұрыс керіс шыққаннан кейін бала жылайды, бала жылаған соң біз жылаймыз дейді. Сондайлар көп, мысалы қазірде қаншама көріп жүрміз, мамалары, сол енелері, сол үйдің қазан ошақтың басынан шықпайды, таңның атысы, күннің батысы, сол тамақ жасау, балалардың тамағын дайындау, келін келгенше тамақты дайындап қою. Келін келіп, әйтеу ыдыс жуып қойса болды, аптасына бір рет үйді жинап қойса болды дейді. Ондай да жағдайлар бар. Бұл енді бұндай кезде тіпті әке мен шеше күйзеліске түсіп кететін сияқты. Өз тәжірибемде енді мен осы қазір деп айтып отырсыз ғой, өз тәжірибемде, бірақ та маған жаңағы жеке консультацияға келген кезде қызы келіншектер айтып жатады, енем керісінше тамақ жасамайды дейді. Мен жұмыстан келем дейді, енді мен жұмыс істеу керекпін ғой дейді. Күйеуімнің ақшасы анда тартсам анда жетпейді, мында тартсам мында жетпейді. Мен жұмыс істеу керекпін, жұмыстан келем дейді, өзім шаршап тұрамын дейді, анақтан балам жүгіріп шығады дейді. Кухняға кірсем не тамақ дайын емес, не чай дайын емес. Енем мына комнатада телефон шұқылап жатады, атам мына комнатада телефон шұқылап жатады. Мен не істеймін, мен шаршадым деген қыздар өте көпші маған келіп жатады сондай сұрақпен. Мен қалай жасасам болады, мен енеме айтайын ба бұл нәрсені, или кезектесіп істеуге жаңағындай бір ұсынысымды білдірейін ба деп. Енді мен сұраймын ғой, сен неге енді бұның барлығын, қалай басталды бұл нәрсе? Басында екеуміз бөліп алып жасайтынбыз дейді, ең басында. Одан кейін мен өзім айттым дейді, мам жата беріңіз, жата беріңіз, мен өзім жасайым, мен өзім істеймін, мен ананың бәрін өзім жайнатып қоям деп, өзің айтқан соң жасайды. Өзің басын алып алған, көрдіңіз ба? Содан кейін ене салатта барып жатады. Енді тура сол ситуация, ене мен келін жаңағы енесі неге жасай береді тұрсын деп, келіні жасайын деп атса, келініне мүмкіндік бермейді кейбір енелер, иә? Ыдыс аяқты қолына алып атса, олай емес, былай жуады. Пол жуып жатса, жоқ, олай емес, былай жуады. Онда енді рас қой, өтірік емес. Онда енелер де бар. Өзі істеп атқан нәрсесін келініне істеткісі келмейді. Кухняда өзі хозяйка болып жүреді. Асыйды бермейтіндей енелер бар. Лидерство қасиеттері жаңағы психологиялық жай-күйі сол дүниеге алып келіп соғады. Өйткені әрдайым лидер болып қалған, әрдайым хозяйка болып қалған әйел адам екінші бір кісі келген кезде бір рөлін алып бөлісу қиынға соғып жатады. Мысалы басшыларды алып қарайтын болсақ та, басшылықтағы орны түсіп келесі бір адамға бере салмайды ғой. Сол сияқты ене мен келіннің арасында да бір түсініспейтін жағдайлар болып қалуы мүмкін. Осы нәрсенің шешімі әр кезде өзінің уақытымен бөлу керек. Мысалы ене келініне мүмкіндік беру керек, сол ас үйде өзінің тамағын жасауға, өзі қалағандай заттарды орналастыруға. Баласымен жаңағы сөйлескен кезде енесі мейлінше кішкене болса да баласын жіберу керек, сен отағасысың, сен бір үйдің баласысың деп жеке шығарса, онда білмеймін, ондай тығыздық болмайтын сияқты. Ене мүмкіндік беру керек деп ойлаймын. Келін де алып келіңіз деп өзіне барлығын ала бермеу керек. Сол нәрсені. Енді бұның тағы бір жағы бар. Бүгінде біздің келін болып отырған сол қыз келіншектердің талабы жоғарылады. Өйткені олар жақсы киінгісі келеді, үйде отырса да жақсы киінгісі келеді.
енді бір жаққа шыққысы келеді, алтын күмісті алғысы келеді, е, талап жоғарылады, сол талапты күйеуіне қоя береді, қоя береді. Не себебі әлеуметтік жерлерде? Ал енді күйеуінің шамасы жетпейді оған. Солай ма? Талап қоясыз бір күйеуіңізге? Сол талапты, қойған талапты орындамағаннан кейін жұмысқа шығып кеттіңіз бе? Жоқ, жоқ, мүлдем олай емес. Жаңағы ене мен келін, енелер андай келіндерім. Білмеймін, енді әр семьяда бір жаңағы неге келу керек сияқты бір шешімге. Одан кейін сол шешіммен сол семья солай бақытты болса, оған ешкім араласпаған дұрыс деп ойлаймын. Мысалы, менің бірінші осы жұмысқа шығатын кезде енемнен сұрадым. Мама, сіз қарайласса балаларды, мен жұмысқа шықсам, енді рұқсатыңызды бересіз деп, менем шығып, мен қараймын, бір жарым сағат қараймын деп сөйтті. А жаңағы талап қоюға байланысты, жоқ, мүлдем материалдық жағынан ешқандай талаптарым жоқ. Бұл жаңағы айтып кеткен, үйде көп отырсам, жаңағы әлеуметтік желінің әсері ма, күйзеліске ұшыраймын мен жаңағы. Сол үшін жаңа бір жарым сағат болсын сыртқа шығып, сол бір жарым жаңағы лекция оқуға барған кезде кішкене боянып, реттеліп, барып келгенім өзім маған кәдімгідей жақсы болып қалам, былайша айтқанда демаламын. Басқа да қыз-келіншектер бар, қыз-келіншектер бар мысалы, жас, олар айтады, мен күйеуімнен ақша сұрай алмаймын дейді. Неге жұмысқа шықтың десе, мен күйеуімнен ақша сұрай алмаймын дейді. Менің намысым жібермейді дейді. Күйеуден ақша сұрауға. Сондықтан мен өзім жұмыс істеймін, өзім ақша табамын. Өзіме өзім ақшамды жұмсаймын дейтіндер бар. Енді оған үңіліп кететін болсақ бар ғой, бұл ана қыздың ар жағындағы детский травмаларына келіп соғатшы. Бұл жаңағы отбасында өзі кішкене может быть бір ақшаға екі тарапқа бөлсек болады да, ақшадан қысылған болмаса, ақшаны жаңағы өзінің бір тежесінен мейлінше көп қолданылатын отбасыларда болып жатады. Енді одан кейін бала өседі ғой, бала өскен кезде ішінде эгосы қалыптасады. Мен неге біреуден ақша сұрау керекпін? Мен өзім табу керекпін. Мен өзім тапқан қаражатты өзім жарату керекпін. Мен біреуден никогда ақша сұрамау керекпін. Бұл нәрсені мен былай жаратам, былай жаратам деп өзіндегі анау бала кезден бастап лидерлік қасиетін, жаңағы ақшаның өзінің бір ұстайтын әдептері бар ғой, сол нәрсенің барлығын үйреніп, бойына сіңіріп өскен адамдар осындай жағдайда болады. Біз бұның барлығын айтып жатқанымыз, біз бүгін ақшаны бір ерекше құдіретті дүние қып алдық. Сіздердің жас кездеріңізде қалай болды? Күйеуіңіз екеуіңіз ақшаны қалай ұстадыңыздар? Ақшаны мен өзім ұстадым, әйтеуір ақшаны. Сізге әкеп беріп жүрді? Әкеп береді, иә, өзіміз ұстаймыз. Солай қалыптасты ғой, басынан солай қалыптасқаннан кейін міне күні бүгінге дейін пенсиясында білмейді, менің ақшамның нөмірін білмеймін, ақшаның деп отырады қалжыңдап. Енді ол айланып келгенде бәрі енді үлкен кісілер үлкендігін жасайды ғой қанша айтқанменен, бірақ соның бабын тауып, сол әйтеуір кішіпейіл болып келіннің міндеті деп есептеймін мен енді. Бәріменен тіл табысу керек, қандай жағдай болса да. Қандай ата ене болса да, бір уақытта ол кейбір ата аналар баласын келіннен қызғанатын да жағдайлар бар. Сол жағынан да ол әсер етуі мүмкін. Бірақ айланып келгенде келін енді сол үйді бақытты қыламын деп келетін адам ғой, сондықтан да соның бәрі жағдайына енді көну керек те, жасау керек деп ойлаймын мен. Айналып келгенде сол келіннің мойнында дейсіз ғой, бәрін реттеу, сол үйді бұзу да, жақсарту да, күйеуінің берекесін арттыру да, сол әйел адамға жаңа келін түскен келінгенің мойнына артылған жүк. Сондықтан біздің келіндер, қыздар, жаңа келін болатындар дайын болу керек деп ойлаймыз ғой. Бірақ біз аналар, қыздың аналары, біз сондай тәрбие береміз ба қыздарға? Ай, біз бермейміз ондай тәрбиені. Біз барғанда, ай, барған кезде ана жұмсарып, жүгіріп, сол жерге құл болып кетпе, сен күйеуіңе мінезіңді көрсетіп қой, атыңа мінезіңді көрсетіп қой деп айтамыз, мысалы, естіп жүрміз оны. Е, сосын барғанда ол дайын барады ұрысуға. Ол сол ғой, бір ең бірінші қателік негізінде. Ол әр келін болып түскен қыз баласы ертең ол да ене болады. Иә, басына келеді. Ол басына келеді, әр нәрсе жасаған нәрсеміз біздің айналып басымызға келеді ғой. Сондықтан өзі жақсы келін болса, енесіне жақсы болса, ертең оған да жақсы келін бұйырады. Осы нәрсені түсінсе болды деп ойлаймын. Және жаңағы екінші сұраққа, жаңағы ақша мәселесіне келетін болсақ, айта кетейін. Енді бұл жерде бәрібір ақша табыс тапқаннан кейін әйел адамға жіберіп қоямыз, мысалы, счетын салып қоямыз. Неге? Өйткені әйел адам көп нәрсені пландап қояды. Біз ананы сатып алу керек, мынан ойы жүйрік қой, әйел адам пландап қояды. Егер оның шотында ақша тұрып, көңілі тоқ болса, сенің де миың тыныш қой, былайша айтқан кезде. Менің ойым сол. Құлақ етті жемейді дейсіз ғой. Рас қой, бірақ
Мен бұрынан дебір отбасын білем, күйеуі өмірінде базарға барып, бір дүкенге барып көрмеген екен. Сонда сол әйелі мен дүкенге барғанда шошып тұрған, мына осын шабаға тұрама деп күнделікті жеп жүрген тамағын жеңіл екен деп ойлаған ғой енді. Дүкенге барса оның бағасын көргенде шошып кеткен ғой, мынаның не деген қымбат дүние екен ғой деп. Сол сияқты ғой. Сол бірге бару керек. Продукт алса да қасында көтеріп бірге жүрсең көресің де ненің қанша тұратынын. Содан кейін ақша жағында мәселе болмайды, ақшаны қайда жіберіп отсың деген мәселе болмайды да. Барып көру керек, пакетін көтеріп жүрсең де сен қанша төленіп отыр, қаншаға алынып отыр көресің де. Содан кейін ондай сұрақ пайда болмайды да ішінде. Бұрын қалай ақшаны бір сол күлетіндей бір жағдайлар өмірден алған ғой, жазушы еді ғой. Бұрын ақшаны қайда жібердің деп, содан кейін барып көргеннен кейін қалай жеткіздің деп сұрайтындай болды деп айтамыз. Десек те, біз бүгінде балаларымыздың тәрбиесінің ақсап жатқанын көріп жатырмыз. Е, тәрбие ақсап жатыр. Қалай десек те, жаңағы сіз айтқандай баланы сау баламызда көлігімізге, бүкіл жаңағы үйірмелерге жазамыз баланы, біз тек ақылды жасағымыз келеді. Тек ақылды болса болды, оның тәрбиесі маңызды емес. Е, ақылды болса болды деп сүйреп жүрміз. Оның бәрі ақша, оның бәрі уақыт. Жаңағы жұмыста жүрген әйел деген айғайлап жаңағы атасына апармайсыз ба, неге апармайсыз, үйде отырсыз ғой деп атасына айғайлаған келінді көрдік әуеліше бүгінде. Яғни жұмыс істеп жүрген әйел баласының да жақсы оқығанын, жақсы білімді болғанын қалайды ғой енді. Бірақ та өзінің емес біреудің қолымен жасағысы келеді. Атасы мен анасын құрдай жорғалатып жұмсайды мысалы. Сондай кезде не істейміз мысалы? Біз ертеңгі күні өкініп қалмаймыз ба? Балаларымыз, осы біздің ұрпағымыз дұрыс тәрбие алмай қалды ау осы әйелдердің жұмыс істегенінің кесірінен. Енді балалардың тәрбиенің ақсап баратқаны біріншіден мынау гаджеттерге байланысты болып қалды қазір. Түрлі жаңағы әлеуметтік желілер қолдарында бір телефон. Біз сол гаджетті сатып алып беретін өзіміз. Сатып алып беретін өзіміз әрине, иә. Енді ол ана тәрбиесі, ол бөлек нәрсе, жаңағы ана тәрбиесі болу керек, бірақ әкенің де тәрбиесі болу керек. Бір әкенің тәрбиесін 100 мектеп бере алмайды дейді ғой, сондықтан тәрбиеге қатты көңіл бөлсе ер адамдар көбіне. Ол әйел адам, ол баланың әрдайым қасында, ол сырттан кірсең де мама қайда деп бірінші сұраймыз кез келген адамымыз бәріміз де мысалы. Ол ана деген ол баланың жүрегінде бөлек нәрсе де, бөлек тұратын орны бар. Ал әкенің тәрбиесі қаттырақ болу керек деп ойлаймын. Сол кезде бала жақсы тәрбие алып шығады деп ойлаймын мен. Иә, ол қаталдық пен жақсы тәрбие беруге болатын шығар мүмкін. Бірақ уақыты жоқ, ата-ана қай уақытта тәрбиелейді оны балаларды? Уақыт табу керек деп ойлаймын енді. Жұмыс ақша жұмыстан деп. Ер азамат та жұмыстан келді, ана да жұмыстан келді. Олардың ең ыңғайлы нәрсесі жаңағы сол телефонды қолына ұстата салса бала миын жемейді, жыламайды, ан жақта отырады. Сен демалып жатасың мысалы. Әйтпесе мысалы сол жұмыстан шаршап келген әйелдің де уақыты жоқ ол баламен айналысатын. Сондай кездерде мысалы не істейміз? Осы жастардың арасында бар ма сондай? Сіздер мысалы ұрпақтың тәрбиесіне алаңдайсыз ба? Әрине алаңдаймын, қатты уайымдаймын бала тәрбиесін. Мен өзім негізгі жұмысым таңертең 9-дан кешкі 6:30-ға шейін негізгі жұмысым осы декретке дейін істеген. Ол кезде енді бір қызым ғана, оны даже ол кезде ойламаппын да мен оны тәрбиелесін. Сол жұмыс деп жүгіремін, оны садиққа апарып тастаймын, ата-енем апарады жаңағы. Енді қазір ұлдар келгеннен кейін енді ұлды по-любому тәрбиесі басқаша болу керек қой ол баланың. Кейін біз солардың қолына қарап қаламыз деген сияқты. Енді қазір ойлап жүрмін, мүмкін жұмысымды ауыстырамын, енді ойланып жүрмін ол туралы. Қалай істесем екен, ертең андай үлкенді сыйламайтын сондай ұлдар көп қой, енді қазір көретініміз. Не амандаспайды, сондай болмаса екен деп өзім іштей ойлаймын. Бірақ та ол туралы оған ешқандай әрекет жасап отқан жоқпын әлі. Бізде өйткені былай ғой, жастар тәрбие, балаларды тәрбиелеу десек, біз білімді ойлаймыз. Біз тәрбие жағын ойламаймыз, біз білімді ойлаймыз. Е, ана балаңа дұрыстап қара десе, иә дейміз де, сол жаңағы түрлі үйірмелерге жазамыз да, сол жерге апарамыз. Бірақ біз тәрбие мен сол білімді ажыратамай қаламыз кейде ше. Содан тәрбие жоқ, ол білім, Әл-Фараби айтып кеткендей, тәрбиесіз алған білім адамзаттың қас жауы деп босқа айтпаған ғой. Ол иә, тәрбиелі, ақылды азаматтардың да ер жеткеннен кейін не істеп жатқанын көріп жүрміз.
көріп жүрміз. Түрлі-түрлі оқиға Қазақстанда болып жатыр мысалы. Енді тоқтала кететін болсақ, жаңа сіздер айтып жатырсыздар ғой, балаларды үйірмелерге анда да мында да апарады депші. Шынымен де мен өзім енді ана болмасам да әлі, бірақ та көріп жүрмін. Бір кісінің мысалы бір баласын қаншалықты, қанша үйірмеге беріп тастаған, биге де, әнге де, анда да бүткіл жерге кіргізіп тастаған, ана бала байғыз кейде шаршайды, мам, я не хочу туда деп, шу, андай айтады да өзінің выражениесін білдіреді. Бірақ неге деп былай кішкене қарайтын болсақ, бізде анау кезде енді бұрында кішкентай, менің өзімнің кішкентай кезінде қарайтын болсақ, онда үйірмелер болған жоқ қой, мысалы ауылды жерде тұратын кісілерде, иә, онда үйірмелер болған жоқ, мысалы өлең айтса да әйтеуір бір хорға қосылып айтып кететін болды, бірақ сол бойындағы қабілетін ары қарата дамыталған жоқ, себебі берілетін үйірме болған жоқ. Ал енді міне қазіргі заманға келдік, осы нәрсенің барлығын мен жасамадым кезінде, ол дүниенің барлығын балам көрсін деп ойлайды да. Мен енді өздерінен де сұраймын ғой, неге сен олай 1045 үйірмеге беріп тастадың балаңды, ертең мұя айналып қалмай ма, сен кішкене наоборот қасында болуға уақытыңды арнасаңшы деп айтқан кезде айтады да, жоқ, кезінде мен көрген жоқпын, ол балам көру керек, жасау керек деген. Бірақ сол ауылда үйірмеге бармаса да мықтылардың бәрі ауылдан шықты ғой, сол үйірмеге де барған жоқ, солар әйтеуір бір қосымша сабақты алған шығар, білемін. Иә, енді бес саусақ бірдей емес қой, көрдіңіз ба, ала алмай қалған кісілер бар ғой, енді соны өздерінің балаларына көрсеткісі келеді де. Қоғам өзгеріп отыр ғой, міне ұрпақ өзгеріп, қоғам өзгеріп отыр, соның салдары болып тұр ғой. Біздің көбінесе еліктеушілігіміз көп болып тұр ғой, міне біз Европаға кеттік қой, қазір сол еліктеушілік. Содан кейін бірінен бірі қалмай, жаңағы ананың баласын анаған апарып жатыр, мынаған апарып жатыр, мен неге апармаймын деген сияқты бақталастық та көбейген, сол әсер етіп жатыр енді неге. Одан кейін міне телефон деген балалардың ең қасшауы осы болып тұр ғой. Отырмақ қазір өзімізде уақытымыз тиіттей болса не көреміз, телефонға кіре қаламыз, міне сол біздің миымызды айландырып тұрған сол нәрсе. Иә, біз өзіміз қазірден бастап айтамыз, бүгінгі қазіргі ұрпақ, мысалы қазіргі 5 жастан, мысалы жаңа туғанмен 5 жастан асқан балалардың барлығы енді 10 жасқа келген, 15-ке келгендердің өздері, бұлар енді бір 20 жылдан кейін жаңағы телефон тәрбиелеген ұрпақ болып шығады да. Олар қандай ұрпақ? Жаңағы біздің психолог маманымыз айтып отырғандай, ол орысша сөйлейтін. Өйткені неге орысша сөйлейді? Олар ағылшынша да сөйлейді, бір жастағы балалар ағылшынша сөйлейді. Өйткені олардың барлығын тәрбиелеген телефон. Иә, сонда біз қандай ұрпақ болып шығамыз? Қазақ емес, жаңағы телефон тәрбиелеген ұрпақты өсіріп шығарамыз ба деген мысалы алаңдаушылық бар. Сондықтан не істеуіміз керек? Хабарымыздың аяғына дейін аз қалды, өздеріңіз қорытындылап кетсеңіздер. Соны не істеуге болады осындайдан шығу үшін, мысалы бір жолын табу үшін, Бекен апай? Енді ол бәрі әйләніп келгенде тәрбиеге байланысты болып тұр ғой. Енді тәрбиенің ең бірінші несі әйел адам, сол балаларына қайтсе де енді жұмыс жасап үйде отырса да ол бала соны жасайды деп ойлаймын мен бәрібір. Өйткені еліктеушілік көп біздерде. Енді кім біледі, заманымыз жақсы болса әйтеуір ары қарай дұрыс жолға түсетін шығармыз деп ойлаймын енді өзім. Мына телефон деген балаларда шынында да үлкен көретін нәрсені де, кіші көретін нәрсені де бәрін телефонға салып қойды. Қазір балалар соның бәрін көреді, олар өте не білімді, бәр жағынан, білімді ол жағынан, иә, бәрін біледі. Тасырады қазір балалар. Кішкене 5 айлық бала ол телефонға жармасады ғой енді, соның заманына қарай туған нәрсе болып тұр ғой енді ол. Енді айланып келгенде енді отбасынан алады бәрі тәрбиені. Отбасы дұрыс болу керек меніңше. Отбасын дұрыстайтын жаңағы отбасы мүшелері, енді әйел мен еркектің жаңағы бір біріне жұптың бәрі әйелге артылады ғой, сенімділік болу керек бір бірінің арасында. Басқа жолын білмедік енді әзірге. Тағымның қандай ойы бар? Енді тәрбиені білімге әкеп тіреудің қажеті жоқ, ол аса қатты білімді болуы мүмкін, бірақ тәрбие жағынан ақсап тұруы мүмкін де, кез келген жаман нәрсе жасап жүруі мүмкін, бірақ білімді да ол. Сондықтан тәрбие салт дәстүрімізде деп ойлаймын, кезінде біздерді мынау ұят болады, мынау жаман болады деп өсірді ғой. Не үшін ұят болады, ол не үшін жаман болады деген нәрсе кейін өсе келе түсініп жатырмыз. Сондықтан салт дәстүрді жоғалтпау керек деп ойлаймын, тәрбие сода. Менің ойымша
Енді мен де қоса кететін болсам, негізінде психолог мамандарын айту бойынша баланы 3 жасына дейін ата-анасы қасында болып, өзінің тәрбиесін толықтай сіңіруі керек екен. Мені 3 жасқа толдау деген кезде ғана, біне біз жұмысқа шығамыз, бала арғарата өзінің жаңағы қалауына, садиққа беріп қойып болмаса, ата-енесінің қолына тастап кетуге сол кезден бастап дайын болады екен. Одан кейін тағы да қоса кететін дүние, мен өзім де тұрмыстамын, бірақ қарап айтатын болсақтар, әр үйдің сыры басқа дейді. Мысалы үшін, бір үйде жағдай басқаша болса, екінші үйде тәрбие басқаша болуы мүмкін. Мен өзім де бір үйдің жалғыз тұңғыш баласына тұрмысқа шығып отырған қызмын. Мінекей Құдайға шүкір, жарты жылдан астам уақыт өтті. Ата-енеммен де бүкіл жаңағы жұмысыма да үлгеріп жүрмін, үйімнің тірлігіне де үлгеріп жүрмін. Әзірше бала жоқ, содан кейін. Иә, әзірше бала жоқ. Болғанда, бірақ та енді бәрі басқаша болады. Апайымды да жаңағы сізді тыңдап отырмын, сізді де тыңдап отырмышы, өте үлкен бір үлгі өнеге алып жатырмын. Жаңа айтып жатсыз ғой, салт-дәстүріміз деп. Салт-дәстүріміз деген мінекей өздеріңіз, сіздерге қарап біз үлгі аламыз, тәрбие аламыз. Сол тәрбиені кейін баламыз болған кезде, иншалла енді алда барынша жүзеге асыратын боламыз деген ойдамын. Рахмет сіздерге. Өзіңіз. Енді мен түсінгенім, жалпы үйде отырып та тәрбие бермейтін аналар да болады. Ол өзімді жөндеу керек деген ой түйдім осы бағдарламадан. Өзім балаларыма жаңа жұмыс пен үйдің арасындағы тепе-теңдікті сақтау керек деп деген ой түйдім бүгінгі бағдарламадан. Жаңа дұрыс айтып кеттіңіз. Баланың 3 жасқа дейін анасының жанында болмағаны стресс екен кәдімгідей. Бала анасының жанында 3 жасқа дейін жүрсе, ол деген бір сондай ананың мейірімділігін көрген, сондай бір жайлы, жақсы азамат болып өседі дейді. Бірақ бұрындары 3 жасқа дейін үйде отырады дейтін, одан қысқарта-қысқарта келіп, қазір 1 жастан алатын ясли бар ма деп жүгіріп іздейтін болдық қой біз. 1 жасында баланы жаңағы яслиге бере салып, ары қарай өзіміз жұмыс істесек деп. Жақында ғана бір келін сондай қызбен сөйлескен едім, 1 жасында жұмысқа шығайын деп жүр, өй балаңның жанында болсаңшы, не бар саған жұмыс деп десе, жоқ, мен отырғым келмейді, мен жұмысқа шығамын деген. Ол бала, бір жастағы балаға ол өте бір қиын жағдай деп ойлаймын, анасының жанында болмаған. Енді қалай десек те, әйел адам жұмыс істей ме, істемей ме, ол енді өзінің еркі ғой. Бірақ сол кезде баланың тәрбиесі ақсап қалмаса екен дейміз, ең бастысы. Ал енді біздің қанша дәрігерлеріміз бар, мұғалімдеріміз бар, шағын бизнесте жүргендер бар, онлайн бизнесте жүргендер бар. Олардың барлығы, сондай мықты әйелдер бар, барлығын тепе-теңдікте ұстап отырған. Күйеуінің де көңілін табады, ата-енесінің де көңілін табады, баласының да жағдайын жасап, тәрбиені ұстанып, салт-дәстүрге ерекше көңіл бөліп отырғандар. Лайым солай болса дейміз, солардан басқалар үлгі алса екен дейміз. Осымен хабарымыз аяқталды. Әр шаңырақ біріккен ұлықтай бірлікте болсын. Кенесіп жүріп, керегесіп құрамыз. Шаттанып жүріп, шаңырағын көтереміз. Түндігі жабылып, ошағы өшіп қалмыз. Шаңырақ шаттығын сақтаудың сыры. Отау ұлығын ыдыратпаудың мағы.